Кыргызстанда бір топ белсенді ыстық көлдің түбін қоқыстан тазарту жұмысын қолға алды. Нәтижесінде сүңгірлер су астынан ондаған келі қалдықты жағаға алып шықты. Көбі шынымен пластик. Экобелсенділердің айтуынша, қазір көл суының сапасы бұрынғыда емес. Кейінгі жылдары кәдімгідей нашарлап кеткен. Бұған ең бірінші адами фактор себеп дейді табиғат жанашырлары. Айта кетейік, ыстық көл әлемнің ең үлкен 25 көлінің бірі саналатын Кыргызстанның Жауһары, терендігі жағынан 7-ші орында.